Ақтөбе облысына барған мәжіліс депутаттары Шәмші Қалдаяқов ауылындағы Ақтеп серіктестігінің көкөніс қоймасын көрді. Біз бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы салынған нысан өңір тұрғындарын сапалы картоппен қамтамасыз етіп отыр. Заманауи қойма толығымен автоматтандырылған. Өндірісті ұялы телефон арқылы бақылап басқаруға болады. 5000 тоннаға жуық көкөніс сақтауға қауқарлы. Кәсіпорында негізінен жергілікті тұрғындар еңбек етеді. Нысанның ішін аралап шыққан депутаттар жұмысшылардың да жағдайын білді. Тұрғындар өз кезегінде мемлекеттен берілген жерге үй салу үшін 2 жыл уақыттың жеткіліксіз екендігін алға тартып, құрылыс мерзімін ұзартуды сұрады. Очень важно, что пообщались с коллективом. Мұндай диалогтар біз үшін өте маңызды. Ел ішін аралап, халықты толғандырған мәселелерді біз қойын дәптерімізге түртіп алып, әрі қарай мәжіліс қабырғасында шешуге тырысамыз. Тұрғындар баспана тұрғызуға арналған мерзімді ұзартуды сұрап отыр ғой. Бұл сұрақ міндетті түрде күн тәртібінде қаралады. Халықтың ұсынысы ескеріледі. Ал Павлодар облысына аттанған бір топ депутат Тереңкөл ауданының Шалғай ауылдарын аралап, ел жұртпен кездесті, тұрмыс тіршілігімен танысты. Халық қалаулылары ауыз су мәселесіне ерекше көңіл бөлді. Себебі Павлодар облысы елді мекендерді орталықтандырылған су жүйесіне қосу бойынша кенже қалған аймақ. Бүгінгі күні ауылдардың 30% ғана таза ауыз сумен қамтылған. 8000 халқы бар Тереңкөл ауылына 2 жыл бұрын бюджеттен 934 миллион теңге қаржы бөлініп, орталықтандырылған су құбыры тартылған еді.